Алматылықтар қала күнін ерекше атап өтті. Apple Fest көрмесі ұйымдастырылып, тұңғыш президент саябағы тұтас алма бағына айналды. Қала тұрғындары мен қонақтары күні бойы ашық аспан астындағы саябақта серуендеп, түрлі мерекелік шоулар мен концерттерді тамашалады. Қала күнін тойлау жылдың ерекше мерекелерінің бірі алма фестивалінен басталды. 5-ші рет шымылдығын түрген бұл көрмен тамашалауға келген жұрттың қарасы көп болды. Қала басшысы тұрғындарды құттықтап, жылдың үздік оқушылары мен Алматы қаласының құрметті азаматтарын марапаттады. Қаланың экономикасы елбасының қолдауымен қарқынды дамып келе жатыр. Жалпы ішкі өнім қаланың осы кейінгі 5 жылда 2 есеге өсіп отыр. Барша алматылықтарды және қазақстандықтарды да Алматы күнімен құттықтаймын. Мерейлі отбасы байқауының жеңімпаздары Жұмаевтар әулеті де қала күнін тойлауға келді. Күні кеше жеңімпаз атанған отбасының қуанышында шек жоқ. Бүкіл елдің қошеметіне бөленгенімізге ризамыз. Біздің отбасымызға халық көп үміт артты. Мерейлі отбасының барлық конкурсынан өттік. Бүкіл аймақтан отбасылар қатысты. Бұл сайыс маған дем берді. Бүгін міне қала күні. Барлықтарыңызды мерекемен құттықтаймын. 73 гектар аумақты қамтыған Apple фестивалі 8 алаңға бөлінген. Ашық аспан астындағы саябақта қызықты бағдарламалар әзірленіп, сан түрлі шоулар ұйымдастырылды. Мерекенің көркін эстрада жұлдыздары қыздыра түсті. 5 жылдан бастап алма өсіріп келген Гүлбаран апа да көрмеге түрлі сорттағы өнімдерін алып келген. Адамдар көп екен, алмамыз бәрі өтіп кетті. Әртүрлі сорттар болды. Осы алматының апорты болды. Заря Алатау Алматыдан шыққан. Американка деген сорттарды өсірдік. Фестивальге Алматы облысынан 50-ге жуық шаруа қожалығы қатысты. Орталық демалыс саябағында да мерекелік концерттер өткізіліп, әртістердің қатысуымен түрлі сахналық қойылымдар ұйымдастырылды. Айбар Төлжанұлы, Талғат Бекпенбетов, ұлттық арна.